Өкінгеннен пайда жоқ. Алматыда егіз ұлдарын тұншықтырып өлтіргендер сотта осы қылмыстар үшін өкінетіндерін айтуды. Қатыгез ата-анаға қатысты процесс ашық түрде қаралып жатыр. Бірақ Эмиль Гильмудзинов пен Алла Волченконың есіне аяғысты тағы бір ұлдарының бары түсіп, оның болашағы үшін сотқа тілшілердің қатыспауын өтінген. Естеріңізге салсақ, екі сәбиін өлтіріп, мәйіттерін тоңазытқышқа жасырған олар екі жастағы үлкен баласында көше ортасына қараусыз тастап кеткен болатын. Толығырақ Нұргүл Нұрланқызы репортажында. Өз сәбилерін өлімге қиған қаншер атана осылар. 29 жастағы Өзбекстан азаматы Эмиль Гильмудинов пен өзінен 5 жас үлкен азаматтық некедегі әйелі Алла Волченко. Олар 2 айдан бері тергеу қапасында жатыр. Күдіктілер алдын ала тыңдалымда істі алқабилерсіз өткізуді сұрады. Әрі аяғасты үлкен ұлдарының ертеңіне алаңдап, тілшілерді де залдан шығаруды өтінді. Судья мұны ішінара қанағаттандырды. Бұл іс аса ауыр қылмыстар санатына жатады. Сот алқабилерінің қатысуын сөйтеді. Басты сот талқылауына журналистер қатысады. Бірақ айыпталушыларды сурет, видеоға түсіруге тыйым салынсын. Қаскөйлер кінәлерін бірден мойындаған, тіпті адвокаттарға бұл әрекеттері үшін қатты өкінетіндерін жеткізіпті. Мен осында істегеніме өкінемін дейді. Ол бірінші күннен бастап айтыпты. Мен өкінемін осындай болғанына. Негізінен арақтың салдарынан болған ғой. Тек жүздерінен өкініштен өртеніп отырғандары байқалмады. Бастапқыда бұларды қылмысқа бүлдіршіндердің жылап ұйқы бермеуі итермелет делінген. Бұдан кейін күдіктілер қылмысқа қаржылық қиындықтан бардық деп ақталды. Міне енді бәрі ащы судың кесірі екені айтылуда. Дегенмен бұлар қылмысқа тыңғылықты дайындалған. Салауат пен Ринаттың жаны қиылған мұна үйді де бір күнге әдейі жалға алыпты. 5-ші тамыз күні ол Ташкентке барып келеді. Содан кейін көңілі осындай өлтіру мақсат алады ғой. Жаңағы пәтер жалдап, сол пәтерді қылғындар өлтірген. Арақтан аузы босамаған ерлі зайыпты балаларын қыркүйектің 7-сінде өлтірген. Екеуі сәбиден құтылу туралы келіскен соң, Волченко үлкен ұлы Рамильмен қыдыруға кетіпті. Сөйтіп күйеуі оңашада жазықсыз балаларды өз қолымен тұншықтырып өлтіреді. Артынша бұлар қылмысты жасыру үшін мәйіттерді сөмкеге салып алып, пәтерден пәтерге тасып жүрген. 5 күн өткен соң өлген балалар көпқабатты үйлердің біріндегі тоңазытқыштан табылды. Күдіктілер үлкен ұлдан да құтылуды көздеген. Сөйтіп оны қаладағы балалар алаңының біріне тастап кетіпті. Полицейлер құтқарып қалған ол қазір балалар үйінде. Малолетний ребенок содержится у нас. Қазір бүлдіршін екінші балалар үйінде жатыр. Денсаулығы жақсарып қалды. Отбасындағы жағдай оған әсер етпей қоймаған. Сондықтан баламен күнделікті психологтар жұмыс істеуде. Ол осы сот біткенше балалар үйінде қалады. Содан кейін ғана ата-ана қамқорлығынсыз қалған деген статус берілмек. Бұған дейін бүлдіршінді туған атасы алып кеткісі келген. Бірақ бір рет төбе көрсеткеннен кейін ол да хабар ошарсыз кетіпті. Ал сотқа дейінгі сараптамалар өз ұлдарын өлтірген екеудің психологиялық ауытқуы жоқ екенін анықтапты. Енді олардың 20 жылға дейін сотталуы мүмкін. Жантүршігерлік қылмыс бойынша басты сот талқылауы келесі жұмада басталмақ. Нұргүл Нұрланқызы, Алмас Нұрдос, Жақсылық Тілепберген, КТК, Алматы.